Ал оңтүстік Қазақстан облысы Сарағаш ауданы Оразата ауылындағы Талғат Бегелдинов мектебінде ата-аналар шу көтерді. Олар былтырғы оқу жылында оқушыны ұрып-соғып 7 тәулікке қамалған ұстаз Меңсұлу Малдыбаеваның қайта мектепке оралғанына наразы. Меңсұлу Малдыбаева сабақ үстінде ұлы Шадиярды ұрып соққан туралы полицияға шағымданған. Балаларды аяусыз ұра беретін тәлімгердің іс-әрекетін шәкірттері ұялы телефонға басып алған. Аудандық сот ұстазды кінәлі деп танып, 7 тәулікке әкімшілік қамау жазасын тағайындаған. Телефонға түспегені көрінбеген, көрмегені қаншама? Телефонға түскені өз бір-екі мәрте, онда құлағына зақым тигізіп, енді балам не болады олар мысалы? 11-ді бітірді, оның бір құлағы мүкіс мысалы. Мектептің ұстазы Меңсұлу Малдыбаева ұлымды ғана емес, сонымен қатар қызымды да ұрып соғатын дейді таяқ жеген баланың анасы Гүлжан Рүстемова. Бірнеше рет айтқан ескертулеріне ұстаз құлақ аспағанға ұқсайды. Ал ең сорақысы дәл сол мұғалім жұмысына қайтадан орналасып, балаларды тәрбиелеуге кірісіп кетті дейді шағымданушы. Ал ауыл тұрғындары бұл жағдайға шошына әрі таңданыспен қарап отыр. Олар шәкіртін соққыға жыққан мұғалімге өз балаларын сеніп тапсыра алмайтынын айтады. 40 жылдан астам ұстаз болған Әміртай Мәдібеков болса, немерелерімді мектепке беруден бас тартамын деп отыр. Мен қарсымын оған. Мен балаларымды мектепке оқытпаймын керек десеңіз. Басқа жерге жіберемін. Болмаса. Не деген масқара бұл? Мектеп басшысының өзі де ұстаздың қайта оралғанына таңданысын жасырмады. Ата-аналардың арыз шағымы толастамай жатса да, құқық бұзған мұғалімді амалсыз қабылдадым. Себебі соттың шешімі солай деді. Жұмысқа қабылдадым. Дегенмен де осы Малдыбаева жұмысқа келгелі бері ауыл тұрғындары және ата-аналардан маған үздіксіз телефон қоңыраулары және өздері шағымдан тоқтар емес. Қызметінен шеттетілген ұстаз алдымен аудандық сотқа, кейін облыстық соттың апелляциялық алқасына мектепке қайта қабылдануын сұранып шағым келтірген. Алғашқыда 2 сағаттағы сотта талап тілекті қанағаттандырудан бас тартқан. Алайда жаңа оқу жылының алдында облыстық сот басқалай шешім қабылдапты. Онда Малдыбаеваны мектепке қабылдап, 6 айлық 369 мың теңге жалақысын өндіру мектепке міндеттелген. Ата-аналар жағы тосыннан келген хабарға таңданыстан бөлек жоғарғы сотқа шағым беретіндіктерін де жеткізді. Ерлан Қуандық, Ержан Сейдазиев, Информбюро 31-ші арна, оңтүстік Қазақстан облысынан.